Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тәжімұханова. Қостанай облысына Мәскеуден 15 дәрігер келді. Олардың арасында Ресейдің жетекші емханаларының Склифосовский ғылыми-зерттеу институтының мамандары бар. Топ құрамына пульмонолог, хирург, анестезиолог, реаниматолог, жұқпалы аурулар жөніндегі маман, эпидемиолог, рентгенолог және зертхана дәрігерлері кіреді. Екі апта бойы олар коронавирустық пандемиямен күресуде Қостанай және Рудный дәрігерлеріне көмектеседі. Бұл дәрігерлер Қостанайға Мәскеуден келді. Пульмонолог, хирург, анестезиолог, реаниматолог, жұқпалы аурулар жөніндегі маман, эпидемиолог, рентгенолог және лабораториялық дәрігерлер барлығы 15 адам. Олардың барлығында ковидпен күресу тәжірибесі бар. Дәрігерлер Мәскеудің уақытша бөлімдерінде, соның ішінде әйгілі Коммунарка, Кончаловский ауруханасында және Склифосовский атындағы емханада еңбек еткен. Енді олар қостанайлық әріптестеріне көмектесуге ниетті. Жұмыс бірнеше бөліктен тұрады. Алдымен консультациялар, содан кейін медициналық жоспар. Барда және педагогикалық бар. Бізде бұрын оқыған дәрістеріміз де бар. Енді іштей түсіну үшін негізгі орталықтармен танысу керек дейді. Склифосовский атындағы ғылыми зерттеу институтының хирург дәрігері Олег Черныш. Бұл дәрігерлер бізде 2 апта жұмыс істейді. Денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша команда Қостанай және Рудный қалаларында орналасқан уақытша және жұқпалы аурулар ауруханаларына жіберіледі. Облыс әкімі келген дәрігерлермен кездесті. Архимед Мұхамбетов дәрігерлерге көрсеткен көмегі үшін алғысын білдірді. Өйткені оның айтуынша аймақта COVID-19 және пневмония аурулары көбейіп келеді. Өз дәрігерлеріміз де жеткіліксіз. Ол сонымен бірге облыстың барлық денсаулық сақтау жүйесі толыққанды жұмыс істеп жатқандығын атап өтті. Бізде жеке және мемлекеттік 7 КТ бар. Барлық бүгін мен және оларға тәулік бойға жұмысқа ауысу туралы нұсқау бердім. Өйткені адамдар пневмониямен тіркеуге келе алмайды. Кейбіреулері жұмыс істейді, өкпе ауруларын анықтауға және облыстық ауруханаларға жатқызуға тағайындалады. Сондай-ақ 3 компьютерлік томограф пен 15 рентген аппаратын сатып алу жоспарлануда, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Енді жергілікті бюджеттен жасанды желдету құрылғылары, бейнелік бронхоскоптары, ларингоскоптары, дефибрилляторлары, қандағы газ анализаторлары, хирургиялық сорғыш, төсек мониторлары сатып алынды. Аймаққа оттегі байыту фабрикалары келе бастады. Жалпы барлығы 400 дана келеді. Коронавируспен ауыратын науқастардың туыстары шамадан тыс алаңдап дәрігерлерді жиі мазалайды. Бұл туралы облыстық психикалық денсаулық орталығының бас дәрігері айтты. Ол коронавирустық ауруға шалдыққан отбасыларға жүгініп, дәрігерлердің неге кейде телефонға жауап бере алмайтындығын түсіндірді. Қоңырау қабылдауға күніне 2-3 сағат уақыт беріледі. Мұның себебі дәрігерлердің қазір жүктемесі өте көп. Қостанайлық дәрігерлер коронавирустық пандемияға байланысты қатты күшемені бастан кешуде. Жалпы кадрлардың жетіспеушілігі дәрігерлер арасындағы ауруға байланысты. Мәселен, облыстық психиатриялық аурухананың базасында. Коронавируспен ауыратын науқастарға 2 ғимарат бөлінген. Оның бас дәрігерінің айтуынша, науқастарға 200 төсек қарастырылған. Мемлекет бұл санмен әдеттегідей айналысуға мәжбүр болды, бірақ дәрігерлер арасында аурудың көбеюіне байланысты дәрігерлерге жүктеме көбейді. Кейбір жағдайларда бірнеше рет. Егер біз оны штаттық кестеге және қолданыстағы стандарттарға сәйкес қабылдайтын болсақ, онда менде 20 дәрігер болу керек. Физикалық тұрғыда менде 10 адамнан тұрады. Әр дәрігерге 30-50 науқас келеді, дейді Қостанай облыстық психикалық денсаулық орталығының бас дәрігері Владимир Михайленко. Владимир Михайленко дәрігерлер мұндай жүктемені жеңе алады, дейді, бірақ олардың жұмыс жағдайына пациенттердің туыстарының қоңыраулары жиі әсер етеді. Бас дәрігер оларды жиі тым эмоционалды деп атайды. Бұл дәрігерлердің көңілін қалдыруы мүмкін. Дәрігер үнемі ауру жұқтырған аймақта пациенттермен үнемі жұмыс істейді. Ал туыстары телефонмен: «О, Мария Ивановнаның жағдайы қалай?» деп сұрайды. Дәрігер қазір Мария Ивановнамен бірге, оған қамқорлық жасалады, оны тастай алмайды. Костюмін шешіп, немересін тыныштандыру үшін таза жерге барады, дейді Қостанай облысы психикалық денсаулық орталығының бас дәрігері Владимир Михайленко. Орталық қызметкерлерінің айтуынша, жақындарының қамын ойлаған туыстары ауруханаға кеш те келеді. Біреулер бәрі дұрыс екенін білуге тырысады, ал біреу олар естіген ақпаратты растауға немесе жоққа шығаруға тырыспақ. Мәселен, адамдар пациенттерге оттегінің жетіспеуі туралы алаңдаушылықпен қаралады, бірақ бас дәрігер адамдардан бұл туралы алаңдамауды сұрайды. Оттегі жеткізу орнында. Соңғы күндерге дейін оттегі жетіспеді. Я, мен бұған келісе аламын. Бірақ бұл жұмыс енді ғана басталды. Бірақ соңғы күнде айтарлықтай өзгерді. Бізде бәрі бар. Оттегі байыту фабрикалары, мамандар, анестетикалық және реанимациялық күтім, механикалық желдетуге арналған жабдықтары. Жалпы жағдайды реттеуге болады. Мәселе мынада: көмек алуға жүгінген азаматтардың 100%-ға жуығы, дейді Қостанай облыстық психикалық денсаулық орталығының бас дәрігері Владимир Михайленко. Жақын адамның жағдайы туралы білу және сонымен бірге дәрігерлер
дәрігерлердің жұмысына кедергі жасама үшін белгілі бір сағаттар белгіленген. Сіз психикалық денсаулық орталығына негізделген уақытша ауруханаға экранда көрсетілген телефондар арқылы қоңырау шала аласыз. Дәрігерлер таңертеңгі 7-ден 8-ге дейін және кешкі 6-дан 7-ге дейін ақпарат береді. Туыстары ауруханаға кешкі сағат 6-дан 7-ге дейін жеткізе алады. 2021 жылғы 7-ші қаңтарға дейін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы туралы заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес көпқабатты үйлердің тұрғындары өз үйлерін кондоминиум объектілері ретінде тіркеуге алулары керек. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің шенеуніктері мұны мүмкіндігінше тезірек жасау керектігін айтады. Әйтпесе қыста иесіз үйлердің саны артып, аймақтағы жылыту маусымына қиындық туындайды. Қазақстандағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының заңнамалық жаңашылдықтарына сәйкес кондоминиум нысанын басқарудың жаңа нысандары енгізілуде. Бұл бірлескен қызмет туралы келісім негізінде жұмыс істейтін заңды тұлға және қарапайым серіктестік болып табылатын меншік иелерінің бірлестігі. Енді пәтерлер мен тұрғын емес үй-жайлардың иелері басқарудың екі түрінің бірін таңдауы керек. Қазіргі уақытта соңғы мәліметтерге сәйкес облыста 3,5 мыңға жуық көпқабатты үйлердің 841 көппәтерлі үй кондоминиум нысаны ретінде тіркелген, немесе шамамен 25%. Мүлік иелерінің бірлестігі КСК-дан ерекшеленетін атап өткім келеді. Өткені жалға берушілер тек үйін басқарады. Бұл оларға үйді күрделі жөндеуге қаражат жинауға, қаражаттың түсуін және мақсатты жұмсалуын бақылауға мүмкіндік береді. КСК-да барлық үйлерден жиналған қаражат ортақ шотқа түсті. Бұл жиналған қаражатты мақсатты пайдалануды бақылауға мүмкіндік бермеді. Егер бұрын КСК бір мезгілде көп пәтерлі үйдің ортақ мүлкін күту бойынша қызметтердің мердігері және тапсырыс берушісі болса, онда мүлік иелерінің бірлестігі тек тапсырыс беруші ретінде әрекет етеді, дейді. Қостанай облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және энергетика басқармасының басшысы Дәурен Асқаров. Тұрғындар өздері басқарушы немесе сервистік ұйымдарды тартады, мердігерлермен, коммуналдық қызметтермен келісім шарттар жасайды. Орындалған жұмыстардың көлемі мен түрлерін бақылайды. Мұның бәрі сарапшылардың пікірінше КСК мен басқарушы компаниялардың қызметтері мен тарифтерін меншік иелеріне жүктеуін болдырмайды және тұрғындардың қаражаттарының ашық жұмсалуын қамтамасыз етеді. Өңірде серіктестіктер мен меншік иелерінің бірлестіктеріне көшу бойынша жұмыстар басталды. Бүгінгі таңда Жітіқара ауданының әкімдігі 5 мүлік иелері бірлестігін тіркеді. Биыл республикалық бюджетте несиелендіру есебінен нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 2 үйге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қалған 3 үй мүлік иелері бірлестігі жүйесіне көшу үстінде. Қостанай қаласында 2 мүлік иелері бірлестігі тіркелген және 2 мүлік иелері бірлестігі тіркеуде. Қала мен аудандардың әкімдіктері бұл жұмысты жеделдетуі керек. Өйткені халыққа қызмет көрсету орталығының қазіргі басқару органдары КСК кондоминиум объектілері заңнамаға сәйкес өз қызметін 2022 жылдың 1-ші шілдесіне дейін жүргізеді, дейді. Қостанай облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және энергетика басқармасының басшысы Дәурен Асқаров. Шенеуніктердің айтуынша, көпқабатты үйлердің тұрғындары 2021 жылдың 7-ші қаңтарына дейін барлық үйлерді кондоминиум нысандары ретінде тіркеуге алулары керек. Егер бұл орындалмаса, онда иесіз үйлердің саны артуы мүмкін. Бұл жылу беру маусымына дайындық пен оны өткізу кезінде көптеген қиындықтар туғызады. Өзгерте ақпаратта жөнде. Қазақстан шекарасында ондаған мың медициналық қолғап тәркіленді. Жеке қорғаныс құралдарын Қостанай облысынан заңсыз алып кетуге тырысқан. Бұл туралы сондай-ақ баланың 5-ші қабаттың терезесінен құлауы және аймақтың ормандарындағы найзағайдан кейін басталған өрт жөнінде келесі бейнематериалда кеңірек сөз болады. Медициналық қолғаптардың үлкен партиясын Қостанай облысынан әкету әрекеті тоқтатылды. Бұған облыстың экономикалық тергеулер басқармасының қызметкерлері шекараны қорғау органдарымен бірлесе отырып жол бермеді. Еске салсақ, Қазақстанда жеке қорғаныс құралдарын мемлекет аумағынан әкетуге тыйым салынған. Жүргізілген жедел іздестіру шараларының нәтижесінде шекарадан қорғаныс құралдарын алып жатқан көлік ұсталды. Тінту кезінде тиісті ілеспе құжаттарсыз 80400 дана медициналық қолғап бар 41 қорап табылды. Осы факті бойынша материалдар кінәлілерді әкімшілік жауапкершілікке тарту үшін мемлекеттік кірістер органдарына жіберілді. Медициналық мақсаттағы бұйымдарды уәкілетті органға беру мәселесі де шешілуде. Бала Қостанай облысында 5-ші қабаттың терезесінен құлап кетті. Бала аман қалды. Бұл туралы облыстың төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері хабарлайды. Жітіқарада 4 жасар бала қаланың 7-ші шағын ауданындағы тұрғын үйдің 5-ші қабатында орналасқан пәтердің терезесінен құлап кетті. Оқиға 20-ші шілдеде кешкі сағат 11 шамасында болған. Бала өз бөлмесінде жалғыз қалған, ал ата-анасы келесі бөлмеде болған. Бала терезеге көтеріліп москит торына сүйенді. Денесінің салмағы астында ол құлап көгалдарға қонды. Бақытымызға орай бала аман қалды.
ахуалда ешқандай сынықтар мен көгерулер болған жоқ. Қазір сәби дәргерлер бақылауында қалалық аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Дәргерлер оның жағдайын орташа деп бағалайды. Еске салайық, биыл бұл Жітіқарада осында екінші оқиға. Найзағайдың салдарынан Қостанай облысында екі орман өрті басталды деп хабарлайды төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері. Оларға ең жоғары қауіптілік класы тағайындалды. Соңғы бірнеше күнде найзағай салдарынан басталған Қарабалық және Әулекөл аудандарындағы екі орман шаруашылығы мекемелері аумағында өрт сөндірілді. Жалпы алаңы 0,57 гектар орман алаңдары өртенді. Жауынгерлердің сауатты және батыл іс-әрекеттерінің арқасында өрт тезірек жойылды. Зардап шеккендер жоқ. Өртті сөндіруге 16 жұмысшы және 8 техника орман техникасы жұмылдырылды. Сонымен бірге төтенше жағдайлар департаменті ыстық ауа райының және оқыпсыз қараудың салдарынан азаматтардың барлық қауіпсіздік талаптарын сақтамауына байланысты өрт сөндірушілер күн сайын дерлік өрт элементтерімен күресуге тура келетінін айтуда. Ел тұрғындарына бюджетке төлемдер бойынша негізгі қарыздың өсімпұлдарын алып тастау мүмкіндігі берілді. Салықтық амнистия төлемдердің үш түріне әсер етеді және өткен жылдың соңында пайда болған қарыздарға ғана қолданылады. Тілшіміз мұндай акцияның қанша уақытқа созылатынын және оған кәсіпкерлердің қаншалықты қатысатындығын біліп қайтты. Қазақстанда салықтық амнистия жарияланды. Бұл тек жеке тұлғаларға, яғни қарапайым адамдардың арасынан салық төлеушілерге қатысты. Кәсіпкерлер мен ұйымдар акцияға енбейді. Рақымшылық мүлік салығы, көлік құралдары және жер салығы бойынша жүзеге асырылады. Егер 2020 жылдың 1 қаңтарына дейін адамның осы төлем түрлері үшін қарызы болса, онда есептелген сыйақы сомасы олардан есептен шығарылады. Бірінші сәуірдегі салық төлеушінің дербес шотындағы айыппұл сомасы, сондай-ақ төлем жасалған күнді қоса есептегенде төлем жасалған күнге дейінгі осындай берешек сомасына есептелген айыппұл сомасы дебеттеледі. Осы рақымшылықтың мерзімі 2020 жылдың 31 желтоқсанына дейін және оған қатысқан азаматтарға салықтық рақымшылық олардың есептелген санкциялардан босатылуына және өмір сүру сапасын жақсартуға мүмкіндік береді, дейді. Қостанай облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басқармасының басшысы Зарина Бекмухамедова. Есептен шығару автомат түрде жүзеге асырылады. Мұны істеу үшін сізге тек көрсетілген салықтар бойынша қарызды төлеу керек. Төлем аяқталғаннан кейін деректер жүйеге енеді және айыппұл жоғалуы керек. Салық органдары бұл принцип бойынша былтыр жұмыс істеді. Сонда біздің облыстың борышкерлерінен бюджетке ақша түсу көп болды. Өткен жылы жеке тұлғалар негізгі қарыздың 662 миллионын төлеп, 71 миллион теңге көлемінде айыппұл есептен шығарылды, дейді Қостанай облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басқармасының басшысы Зарина Бекмухамедова. Жаңа салықтық амнистия 2020 жылдың соңына дейін Қазақстандағы экономикалық өсуді қалпына келтіру жоспарына енгізілді. Басқа жоспарлар сол жоспар аясында қарастырылған. Олардың ішінде салықтар мен алымдарды төлеуден босату бар. Бұл босату салық төлеушілердің бірнеше тар санаттарына қолданылады. Олардың әрқайсының өз шарттары бар. Мысалы, 2020 жылдың 1-ші шілдесінен 31 желтоқсанына дейін халықаралық жүк тасымалымен айналысатын жүк тракторы үшін автокөліктің бастапқы жарнасын төлеудің қажеті жоқ. Ал 2021 жылға 1-ші қаңтардан бастап микроқаржы қызметін жүзеге асыратын ұйымдарды тіркеу жарнасы алынып тасталды. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.